Баршаңызға сәлем, сіздермен Ақнұр Шамбыл. Бүгінгі видеода ең тәтті нан өнімі лаконкидің жасалу рецептісімен бөлісетін боламын. Алдымен, егер де сіздер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, онда дәл қазір тіркеліп, қоңыраушаны басып, жаңадан шыққан видеолармен таныса отырыңыздар. Менің каналымда сіздер үшін жеңіл әрі жылдам дайындалатын тағамдардың рецептісі бар. Бізге лаконки жасау үшін 5 ас қасық қант, 1 ас қасық тұз, 1 ас қасық дрожж және де 2 ас қасық сұйық майымыз қажет болады. 2 дана жұмыртқа және де 100 грамм ерітілген сары май. Ең бастысы 500 грамм жылы сүт. Барлық апараға қажетті заттарымызды дайындап алғаннан кейін біз нан ашытуға кірісеміз. Ыңғайлы ыдысымызға 500 грамм жылы сүтімізді құямыз. Және осы жылы сүтіміздің үстіне 2 ас қасық сұйық майымызды, 1 ас қасық тұзымызды, 5 ас қасық қантымызды және де 1 ас қасық дрожжымызды саламыз. Барлық құрғақ заттарымызды салып болғаннан кейін үстіне 100 грамм жылы майымызды құямыз. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Қантымыз, тұзымыз, дрожжымыз ерігенше араластырамыз. Жақсылап араластырып болғаннан кейін біздің апарамыздың көтерілуіне қоямыз. Жақсылап көбіктеніп дрожжымыз көтерілген уақытысында бөлме температурасындағы 2 жылы жұмыртқамызды жарып саламыз. Біздің жұмыртқаларымыздың да бөлме температурасында болуы міндетті. Барлығын араластырып шығамыз. Жұмыртқамыз сұйық массамен араласқанша оны жақсылап араластырып шығамыз. Сіздердің лаконкиларыңыздың әдемі шығу үшін дрожжыларыңыз міндетті түрде көбіктеніп көтерілуі керек. Барлығы бөлме температурасында болса, егер тура осы видеодағыдай шықса, сіздердің лаконкиларыңыздың қамыры өте жұмсақ әрі үлпілдек мақтадай болуы. Енді осы барлық апарамыздың үстіне 800 грамм ұнымызды електен өткізіп саламыз. Ұнымызды електен өткізуіміз міндетті. Және де ұндарыңыздың сапасына мән беріңіздер. Ұндарыңыз бірінші сорттағы немесе жоғары сорттағы ұн болса, сіздердің қамырларыңыз үлпілдек, жұмсақ, мақтадай болады. Кез келген нанды ашытқан кезде бәліштерге ұнды міндетті түрде електен өткіземіз. Және де егер де ерінбесеңіздер, ұндарыңызды бөлме температурасында жылытып алуларыңызға да болады. Барлық заттарымызды салып болғаннан кейін біз нанымызды ашытатын боламыз. Осылай қасықтың немесе венчиктің қолымыздың көмегіменен қамыр ашытамыз. Және де барлығының үстіне 1 ас қасық сұйық майымызды саламыз да жақсылап басып шығамыз. Видеода байқап тұрғандарыңыздай, менің қамырым қолға жабыспайды. Және де қолға жабыспайтын қамырымыздың үстіне пищевой пленкамен жабамыз. Барлығын пищевой пленкамен орап шыққаннан кейін оны жылы жерге қоямыз. Өздеріңіз видеода көріп тұрғандай, біздің нанымыз 2 есе болып көтеріліп шығады. Көтерілген нандарымызды тағы да бір басып аламыз. Оны жақсылап бір қайырып алғаннан кейін бетін жауып, жылы жерге тағы да 20 минутқа қоя тұрамыз, 2 есе болып көтерілгенше. Және де тағы да 2 есе болып көтерілген нанымызды енді формалап шығатын боламыз. Ол үшін біз столымыздың үстіне май жағамыз. Нанымызды түсіреміз де, оны 14 бөлікке бөліп шығамыз. Шамамен 90-100 граммдай қамыр болып шығады. Осы біздің қамырымыздан 14 дана лаконкидің қамыры шығу керек. Барлығын дөңгелектеп аламыз. Дөңгелектенген қамырымызды 5-10 минутқа қоя тұрамыз. Олар жұмсарған уақытысында оны оқтаудың көмегімен жайып шығамыз. Қамырымыз жұмсақ болғандықтан ол қайта-қайта жиырылып қала береді, сондықтан да жақсылап жайып шығамыз, барынша жұқалаймыз. Жұқаланып, дөңгеленіп жайылған қамырымыздың ішін майлаймыз, және де осылай 2 бетін теңестіреміз.
барлық лаконкиларымызды осылай жасап шыққаннан кейін оны формамызға салып шығамыз. Формамыздың орталарын ашып саламыз, себебі көтерілген кезде олар жабысып қалуы мүмкін. Барлық қамырларымыз көтерілгеннен кейін оның бетіне бір жұмыртқаны жарып жағып шығамыз. Және де 180 грамм отта жарты сағатта пісіріп аламыз. Осы аралықта қамырымыз піскенше біз кремімізді дайындайтын боламыз. Құрғақ ыдысымызға бөлме температурасындағы 2 жұмыртқамызды жарамыз. Осы жұмыртқаларымыздың үстіне 6 қасық қант саламыз. Қантымыз бен жұмыртқамыздың үстіне кукурузный крахмалдың 3 қасығын саламыз. Барлық құрғақ заттарымыздың үстіне шым-шым ванилин саламыз. Және де 500 грамм сүтімізді құямыз. Сүтпенен құрғақ заттар араласу үшін осылай венчиктің көмегіменен араластырамыз. Ешқандай түйіршіксіз барлығын араласқаннан кейін оның үстіне 100 грамм сары майымызды саламыз да баяу отта қайнататын боламыз. Венчиктің көмегіменен үзбей араластырып тұрамыз. Біздің креміміз қайнап, қоюланған уақытысында және де ең бірінші қайнағанда көбікшелер пайда болған кезде оттан түсіреміз. Және де осындай өзімізге ыңғайлы ыдысымызға саламыз. Және креміміздің беті қатып қалмауы үшін осындай пищевой пленкамен жауып қоямыз. Және салқын жерге суығанша қоямыз. Біздің лаконкиларымыз пісіп шықты. Өте жұмсақ, асты да үсті де өте жұмсақ, үлпілдеп тұрған лаконкилар. Лаконкиларымыздың безендіру үшін бір печеньені үгітеміз. Енді лаконкиларымызды жинауға кірісеміз. Лаконкилардың ортасын ашамыз және де 2 қасық крем құямыз. Және де лаконкиларымыздың шеттеріне де крем жағып шығамыз. Және де осы креміміздің үстінен печеньяның ұнтақтарын сеуіп шығамыз. Біздің лаконкиларымыздың ортасына май жаққандықтан ортасы жылдам ашылады. Және де кремімізді жақсылап құйып шығамыз. 2 ас қасықтан кетіп отыр. Видеода көрсетілгендей ұнтақты сеуіп шығамыз. Өте дәмді, үлпілдек, әрі тәтті. Баршаңыздың көңіліңізден шығады деген ойдамын. Мен бұл лаконкиларды бірінші рет жасап тұрмын. Бірінші рет жасасам да ойдағыдай шықты. Сіздер де еш қорықпастан осындай тәтті нан өнімін жасаңыздар. Сіздермен болған Ақнұр Шамбыл, баршаңызға ас болсын.